әр акцент ғажап. Бұл жерде біз мен акцентім сорлы, мен анағардікі сияқты болғым келеді деп жаттықпаймыз. Біз дыбыстаудың арқасында сөйлемнің әуеніне, сөйлемнің ырғағына үйренеміз. Сөздік қорымызды да дамытамыз. Егерде түрлі акценттермен ойнаймын десек те дыбыстау артық болмайды. Сондықтан мен сіздерге қазір дыбыстаудың түрлі деңгейлерін түсіндіремін, көрсетемін. Және де бір айтатын жай, сөзді тану-танымау бұл жерде маңызды емес, сондықтан танымасақ та сөздерді сайрай берейік. Қазір біз оқимыз, тыңдаймыз, бірге оқу, тыңдау, одан кейін бір сөйлем немесе бір сөз тіркестерін естіп алғаннан кейін тоқтатамыз да оқып қайталаймыз. Кішкентай бөліктерін алыңыздар, өйткені естен шығып кетеді қалай дыбыстаған. Сөйтіп қайталаймыз сосын. Тыңдаймыз, бірге оқып отырып кішкене бір сөз тіркестерін тоқтатамыз да қайталаймыз. A toy designer's mind has to consider whether a toy provides a solution to a problem, and crucially, is it fun? Our two guests Мына деңгейде біз оқимыз, естиміз, бірақ тоқтамаймыз. Бірге жазаймыз. Естіп, оқып жатып, кішкене бір миллисекундтарға, немесе секундтарға қалып отырып, қайталаймыз. Бірге. Rather strangers, but also most intriguing and redemptive things that humans get up to in almost transcend our individuality as inducing us to merge as a larger, more welcoming and more redemptive whole. The ancient Greeks. Мына деңгейде біз оқымаймыз, енді бізде жоқ сөздер, қарай алмаймыз, оқи алмаймыз. Тек қана естиміз. Естиміз де қайталаймыз, тоқтамай. Бірге. Is it strong to ignore the problem? Is it strong to set it down or deny it? Is it? Wouldn't it require strength to acknowledge the problem? Wouldn't that require bravery? Acknowledging all this stuff is exactly what it is. Мына деңгейде біз далада жүріп, дыбыстай береміз. Бір жаққа бара жатқан кезде мүмкін жұмыстан қайтып бара жатырмыз, оқуға бара жатырмыз, жай қыдырып жүрміз ба, сол кезде жүріп жатып дыбыстаймыз. Естіп солай далада. Егерде үрейлеріңіз болса, дыбыстағанға, өйткені стадасыз, басқа адамдар өтіп жатыр ма, қарайды сізге деп үрейленсеңіздер, не деп ойлайды мен туралы. Ендеше бірінші оны психологиялық тұрғыдан зерттеп алу керек. Өзіңіз туралы кішкене анализ жасап, неге менде сондай үрей бар екен, психологиялық тұрғыдан қалай жұмыс жасасам болады, сол жолдарды тауып, одан кейін сол жолдарды іске асырып көру керек. Немесе мүмкін сіз оқуға ретінде жай ғана дереу жасап көріп, мысалы шығып, қорқсаңыз да үрейленсеңіз де жасап көріп, одан кейін үйреніп кететін тұлға шығарсыздар, әртүрліміз бәріміз, сондықтан көбіміз сол психологиялық тұрғыдан зерттеп аламыз. Бірінші не жағдай, неге олай екен, ақырын жұмыс жасаймыз, өзімізге ыңғайлы болған уақытымызда, сосын тағы да жүріп, дыбыстай берсек те болады. Degree of forgiveness for a natural fragility. No one should be expected to love us. Дыбыстау тәжірибесінің тағы бір пайдалары ол білім алу. Мысалы сіздер
аудио кітапты немесе подкастты дыбыстаған кезде кейін ағылшынды жақсы ұға бастаған соң сол кітапты да ұға бастайсыз. Сіз жай ғана оны дыбыстап қана қоймай оқып та отырасыз, жаңа білім алып отырасыз. Сонда біз дыбыстау арқасында сөйлемнің ырғағын үйренеміз, әуенін үйренеміз, есту қабілетімізді дамытамыз, сөздік қорымызды байытамыз. Олмен қоса сол кітапты немесе подкастты оқып аламыз. Және де ойнап неше түрлі акценттерді жасап көреміз. Сіз қазір кімсіз? Гинин, Чунин, Джунин, Дана. Бейін астына жазып жіберіңіздер. Кейін осы стажировканы жасап болған соң қандай деңгейлерге көшкеніңізді бізге айтып бірге қуанайық. Келесі көріскенше.